Қоржынымызға қос қола түсті. Ташкент қаласында дзюдодан әскерлер арасындағы әлем чемпионаты жалғасып жатыр. Жарыстың кезекті күні қазақстандық Екатерина Токарева мен Камила Берліқаш өз салмақ дәрежелерінде үздік үштікті түйіндеп, жеңіс торына көтерілді. Айта кетейік, жарыстың алғашқы күні қазақстандық Нұрғанат Серікбай әлем чемпионы атанған болатын. Бұған қоса сол күні жерлестеріміз бір күміс пен екі қола жеңіп алды. Отандық спортқа қатысты өзге де жаңалықтармен әріптесім Аслан Қаженов таныстырады. Аслан. Я рахмет әріптестер. Алдағы минуттарда жалғастырамын. Бейбіт Жұқаев ширек финалда. Алматы қаласында теннистен ATP 250 санатындағы халықаралық турнир жалғасып жатыр. Жарыстың кезекті күні қазақстандық Бейбіт Жұқаев чехиялық Томаш Махачевті жеңді. Кездесу уақытынан бұрын аяқталды. Яғни 3-те 1 есебімен Бейбіт алға шыққан кезде қарсыласы денсаулығына байланысты матчты жалғастырудан бас тартты. Осылайша қазақстандық спортшы келесі кезеңге жолдама алды. Айта кету керек, Бейбіт кәсіпқой мансабында алғаш рет ATP турнирінің ширек финалына шығып тұр. Яғни өз үшін тарихи жеңіс саналады. Ал ендігі қарсыласы әзірге белгісіз. Белгілісі ресейлік Карен Хачанов және финляндиялық Отто Вертанен кездесуінің жеңімпазымен жолығады. Еске сала кетейік, осының алдында тағы бір қазақстандық Александр Шевченко да қарсыласын айқын басымдықпен ұтып, жарысты жалғастыруға мүмкіндік алды. Бұған қоса жұптықсында қазақстандық Тимофей Скатов пен Александр Шевченко сәтті өнер көрсетіп, ширек финалға өтті. Олар америкалық Эван Кинг және Риз Шталдер жұбын жеңді. Алматы қаласындағы теннис турнирі 20 қазанға дейін жалғасады, ал оның жалпы жүлде қоры 1 миллион ақш долларынан асады. Қоржынымызда 10 медаль, оның 4-теуі алтын. Астаналық спортшылар эстетикалық топтық гимнастика бойынша құрлықтық додадан осындай олжамен оралды. Азия чемпионаты Гонконгта өткен болатын. Оған 13 мемлекеттің өкілдері қатысты. Қазақстан құрамасы балалар, жасөспірімдер және ересектер санатында сәтті өнер көрсетіп, жеңіс тұғырына көтерілді. Әсіресе 14 пен 16 жас аралығындағы гимнастшылар бәсекесінде елордалық Рауаны Әлібекова, Айша Мұхитбекова және Варвара Кондратенко бастаған 10 қыздан құралған топ ең үздік нәтижені тіркеп, жарыс жеңімпазы атанды. Дәл осылай қазақ қыздары 8-10 жастағы, 10-12 жастағы және 12-14 жастағы қатысушылар санатында да жеңіске жетті. Ертектер арасында астаналық командалар бір күміс және бір қолаға иемденді. Атап айтқанда Ағерке Оңғарбай, София Жаркенова, Адина Хабдулла, Айғаным Мұхамеди және Дамиля Санатова сынды спортшыларымыз ерекше қабілетімен көзге түсіп, төрешілердің жоғары бағасын алды. Қазақстан азаматы емес спортшыларға мемлекеттік бюджеттен бір теңге де бөлінбейді. Бұған қоса квази мемлекеттік сектордан да шетелдік атлеттерді қаржыландыру толықтай тоқтатылады. Бұл жөнінде мәжіліс депутаты Нартай Сәрсенғалиев мәлімдеді. Ол қазір спорт және дене шынықтыру туралы заң жобасының жұмыс тобына жетекшілік етеді. Құжатты қарастыру барысында ел аузында легионер атанып кеткен шетелдік спортшыларға қатысты арнайы норма енгізгенін алға тартты. Оны депутаттар бірауыздан қолдаған. Енді заңға сәйкес басқа елден келген спортшылардың жалақысы да, бонустары да, тіпті трансфер төлемдері де қазынадан қаржыландырмауы тиіс. Бұл нормалар депутаттармен толыққанды бірауыздан қолдау тапты. Біз дауыс бердік, бұл норманы қабылдадық, үкіметтің қорытындысына жібердік. Үкімет бұл нормалармен қазір келісіп жатыр. Неге? Өйткені мемлекет басшысының да өзі дәл осы мәселені сынап өтті. Сондықтан да барлық кәсіби клубтар, егер шетелдік спортшыны ұстағысы келсе, ұстама демейміз. Бірақ мемлекеттік бюджеттің есебінен және квази мемлекеттік бюджеттің есебінен бұларды ұстауға мүлдем болмайды. Сондықтан дәл осы екі норманы депутаттар, мәжіліс депутаттары енгізді. Бұл біздің нормамыз авторлық және ол қолдау тапқан, айтқым келеді. Депутаттың айтуынша, заң жобасына отандық спорттағы түйткілдерді шешуге бағытталған осындай 51 норма енгізілді және арнайы қорытынды алу үшін үкіметке жолданды. Аталмыш өзгерістер бюджеттен қосымша шығынды қажет етпейді. Керісінше, біраз қаржы үнемделеді және сол ақшаны балалар мен жасөспірімдер спортына бағыттау қажет дейді Нартай Сәрсенғалиев. Біздің елімізде мына жоғары жетістіктер спортына бөлінетін ақша өте көп те, бірақ бұқаралық спортқа, балалар спортына бөлінетін ақша түкке жетпейді. Бірнеше есе аз, оны сыбайлас жемқорлық қарсы агенттіктің өзі есебінде шығарып берді. Сондықтан біз мынау шетелдік жаңағы туристерді әкелген үшін турфирмаларға берілетін ақшаны алып 54 миллионды біз
бухаралық спортқа салындар деп жатырмыз және Алматыдағы допингке қарсы зертхананың ақшасын алып та осы бухаралық спорт пен балалар спортына салындар деген арнайы өзім қортындым деп бердім. Спорт туризм министрлігінің бюджеттік өтінімінде. Әріптестер, менде бар ақпараттар әзірге осындай. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңа рахмет, Аслан. Одан да жалғастырайық.